Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз биылғы Абайдың 175 жылдығына қатысты хакімнің 45 ғақылиясын талдауды негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгінгі талданбақ сөз 23-ші қара сөз. Қара сөзді бірлесіп талдасатын, өз пікірін, автономды пікірін айтатын азамат әріптесім менің әдебиет порталының қызметкері, белгілі ақын, көсем сөзші Арман Шеризат. Енді де әдеттегідей біз әуелі текстті оқимыз, содан кейін ары қарай өз көзқарасымызды бүгінгі заманмен үйлестіріп отырып сараптайтын боламыз. Хакім айтады, біздің қазақты оңдырмай жүрген бір қуаныш, бір жұбаныш бар дегендер бар дейді. Қуанышы мен жұбанышы қазақтың. Біз әуелі қуанышын талдап алайық. Ол қуанышы елде бір жаманды тауып, я бір адамды бұл өзі қылмаған жаманшылық шықса соған қуанады. Біреу сүрініп кетсе соған қуанған қазақты көреміз дейді. Айтады, Құдай пәленшеден сақтасын. О да адамым деп жүр ғой. Оның қасында біз сәулелі кісінің бірі емеспіз бе? Оған қарағанда мен таза кісі емеспін бе деп. Оған Құдай тағала айтып па, пәленшеден тәуір болсаң болды деп. Я білгендер айтып па, әйтеуір өзіңнен наданшылығы асқан, я жаманшылығы артылған кісі тапса сен жаманға қосылмайсың деп. Жаманға салысып жақсы бола ма? Жақсыға салысып жақсы болады дағы. Жүз ат бәйгеге қосылса, мен бәйге алдым деген сөз болса, алдында нешат бар деп сұрар. Артында нешат бар деп, нешат бар еді деп сұрағаның несі сөз? Мен бес аттан, он аттан ілгері едім дегеннің несі қуаныш дейді. Қуанышы Абайдың осы. Енді әреке, бұл психологиялық ғақылия секілді. Және 22-ші қара сөзінде біз әлеуметтік ақылия, әлеуметтік сол кездегі белгілі бір елдің мандаттың тұрпаттары туралы сөз қылсақ, осы жерде біз адамның қуанышы мен реніші, өйткені мына адамның күлкісі, қойған сұрағы, сөйлеген сөзі осының барлығы адамның өз деңгейі, өзінің қалауы ғой. Мен адамның қойған сұрағынан мен адамның деңгейін анықтаймын деген Канттың сөзі бар. Сол секілді біз осы қуанышынан және біз оның жұманышынан ұлттың қандай өлшемде тұрғандығын, мысалы біздің қазір күлкіміздің өзі күлмейтін дүниеге күлетін біздің өлшем бірлігіміз ғой. Адам ұялатын дүниеге ұялмай, күлмейтін дүниеге күліп сөйтіп отырамыз. Ол да Абайдың алдыңғы қара сөздерінде бар, талданады деп есептеймін. Сондықтан осы неге Абай неге сол қазақ жаманшылығына қуанатын елді айтып отыр. Неге ол сүрініп кетсе соған бір жан жадырап соған өзінің де бір сөзінде бар. Мына бір күлкі туралы да осы еді бәрі бір ұғымдар ғой адамның қайырымдылығы көрсетеді. Сонда ол біреуге дейді жаңағы рахаттан күлме, ыза болып күл дейді жаңағы. Ананы айтып келеді де ана күлетін дүние емес дейді сен бірақ бізде ызаланып күл дейді. Біз мысалы шында қалатын болсақ бір қазір айта салайық аналогия ретінде бір қыздың етегі ашылып қалса соған тарқылдап күлуіміз мүмкін. Бірақ соған есті адам дейді шіркін ай бір қарындасым ғой мынау менің қызымдай ғой деген секілді соған бір болысып әңге күлу емес. Абайдікі бір күлкісі адамның қазақтың қамына өткен қайғысына өткен күлкі ғой. Ол енді оның ызасы да солай ғой. Енді оның бөлек біздікінен қарағанда мүлде бөлек. Онда пенделік жоқ. Болысып баққан біз күлкі мен ызаны көреміз Абайдікі. Ол беріштенген, ол басқа шаруа әрине. Сондықтан мына тағы да айтайын. Одан қарағанда біз сәулелі адаммын ғой дейді. Осы қайдағы сәулелі адам еді сол? Біреудің жаманшылығына күліп отқан. Бұл не қылған ел болды, не қылған қуаныш болды. Өзіңіз ары қарай таратып отырсаңыз. Бұл жерде енді біздің қазақ тоңдырмай жүрген қуаныш дейді ғой. Иә. Қуаныш жалпы осы Абайдың осы сөзін оқығанда үнемі бір ойға қалам. Шын мәнінде бұл енді Абай отаршылыққа кіріп елдің әбден өзгеріске түсіп жаңағы ішкі мазмұнынан айырылып сипатынан ажырап бара жатқан кезеңдегі ашынып жазып отырған дүниесі ғой. Біз қазір неге қуанып жүрміз деп мен кейде өзіме сұрақ қоямын. Біз шынында да қазір бүгін неге қуанып жүрміз, немен жұбаныш тұтып жүрміз өзімізге деп қараған кезде осы өте терең ойға қаласың. Шын мәнінде қуанып жүрген дүниеңнің шынында да сол қуануға тұрарлық па
biz ne için sonu kuanış tutup jürümüz degen dünyaya oyga kalasın. Sonduktan abay bu jürde her narseni tereng sırna öngülüp barıp bolmasa sonu tereng tüsünüp barıp tolgap barıp aytatın adam koy. Bu endi köpşiliktin, jalpı halktın sol gözdegi sipatı, beynesi. Neni kuanış tutup jürdegen kese jağı birinin birine sürüngönünü sodan jağı sәулелі адам дегеннің өзі бір мысқылмен айтылып тұрған дүние ғой бұл жерде енді. Жаңағы айтпесе ойлы адамның біреудің сүрінгеніне күлетіндей ешқандай қисыны жоқ қой. Сондағы қазақтың бұл жерге жауласып тіпті жаңағы дүниесімен араласқаны соншалық мына жаңағы бүкіл рухани дүниені жауып қойып дүниеге билікке байлыққа жаңағы dendip ketkeni, dünyasının adamı bok bütken sonşalık birbirine, dünyasına adam özü aynalgandan kiyin, dünyasına tüskönden kiyin adam jawlaspay turmaydı birbirine. Mına iki itin dostluğu bir süyök tastaganşa deytini bar go, sol sıyakta bul dünya degen ütkeni dünya adamda teng bolmaydı go, ol teng bolu üçin adamga parasat kerek, payım kerek, ol birewge misalı kalay jaksı ömür sürüwdi болмаса қалай оған да мал бітіруді, бай болуды адам адамға жеткізіп жақсылықпен болмаса өзінде бар мен бөлісу деген дүниеге үлкен ақыл керек қой. Өзінде бар мен көз көріп артылам деген өзгеден. Өзгеден иә. Өзінде қоздық. Күндес. Міне нағыз Абайдың осы қара сөзінің нағыз өлең формасында айтып отырған өлең деген сөз осы. Иә. Сондықтан бұл жерде қарап отырған кезде осы тағы да халықтың әбден жаңағы рухани құлдыраған деңгейін көрсетіп отыр ғой шын мәнінде. Сосын тағы бір қара сөзінде айтады, осы надан ел қуанбас нәрсеге қуанады, ұялмайтын нәрседен ұялады деп. Бұның бәрі меніңше надандықтың бір сипаттары, көрініс тауып отырған бір сипаттар. Айтпаған кезде тағы бір сөзінде айтады, енді шын мәнінде өзі бүкіл дүниеге анализ жасап отырады ғой Абайдың сөздеріне қарасақ. Жастықта бір күлгенің мың қаралық деген. Бір қаралық. Бір қаралық. Күлкі баққан бір көрі бес қаралық деген. Иә. Соның өзінде мысалы, жаңағы адамның әлі кемелденбей, әлі ақыл толыспай тұрған кездегі күлкісінің өзінде де сондай бір толыспағандық, ойсыздық, мәнсіздік жатады ғой. Сондай дүниенің өзіне бір жеке адамның өзін алып қараған кезде сондай анализ жасап, қорытынды жасап, сипатын, мазмұнын айтып отырады. Ал енді бұл жерде жаппай халықтың көпшіліктің дүниесін айтқан кезде де осы сипаттың жаппай халықтық сипат алуы осы дүниенің осы ойсыздықтың халықтық сипат алуының өзінің бір көрінісі деп ойлаймын мен осы бір қуаныш тұтатын дүниесі деп. Бүгінде де ел қазір біз неге көріп жүрміз? Мысалы теледидарды ашсаңыз да интернетке кірсеңіз де халық немене көріп жатыр? Бір ойсыз мәнсіз күлкілі дүниелер ғой. Ал оның астына ой қалдыратын, терең ойға жетелейтін, болмаса халықты ұялтатын, шіркін-ай осы біз неменеге қуаныш тұтып жүрміз деп ұялатындай болса, соның астында осы елде ондай дүниеге келесізде ойланып қарайтындай дүниеге жетелейтін нәрсе болса, ол әрине құба-құп дер едік. Ал біз мынандай жағдайда осы қуаныштан әлі де біз алшақ кетпедік деп ойлаймын мен Абай айтып отырған осы қуанышына. Мына қалай болғанда да қазақ жеке бір планетада орналасқан континент емес қой, жеке бір ел емес, немесе бір ол Марста тұрған ел емес. Біз өзіміздің деңгейіміз қандай, қай жерде тұрмыз, қай жерден қателік жібердік, біз кімбіз деген сұрақтарға әрине оған ашық үлгі болатын нәрсе ол әлемнің өзі ғана. Не? Әлемдік тәжірибе деген тәжірибе бар, әлемдік өлшем бар. Сол әлеммен қарасаң әлемнің бақуаттылығы, әлемнің адамның ойлау ілкімділігі деген мәселелерге келетін болсақ, біздің сол кезде қай уақыттың белдеуінде, қай құндылықтың белдеуінде, қай қуаныштың, қай жұбаныштың белдеуінде тұрғанымыз өзінен өзі айқара болады. Жаңа Абайдың да ана бес атты он ат деп айтқаны сол. Сонда мына өзіңіз ойлап көріңіз, енді қуанышқа байланысты айтылып жатқан сөз ғой. Мен мысалы таңғаламын. Мысалы бізде Абайдың әрине сол дәуірдегі кезеңі, бірақ ең өкініштісі атта екі ғасыр өтсе де біздің
сол қуаныштан әлі сақаймаған есеймегендігімізде болып тұрған мәселе. Сонда бір жағы аяйсың. Мысалы, мен қазір 40-тың 80-нің жартысына 40-қа келген адам шамамен. 40-қа бірақ сүйім ғана жетпей тұр, 39-ды толтырып не 40-қа бір сүйім ғана жетпей тұрған азаматпын. Бірақ сонда бір кісі менің құрдастарым жазып жатады 40-ында, 45-інде үй алдық, үйге қол жетті, үй сап алдық деп. Соған құтықтым. Сол мысалы қарасаңыз, бұл енді бір қуанатындай дүние ме, өмірдің тең жартысында жаңа бір үйге қол жеткіз. Осы да бір қуаныш па мысалы. Немесе жаңағы бір біз бір шен алып жатсақ, шекпен алып жатсақ, я болмаса бір машина мініп жатсақ қуанамыз. Бірақ өзіңіз ойлап көріңіз, әлемдік сіздің қуанышыңыз бен жұбанышыңыздың ергежейлігін, я шынайылығын, я өтірік екендігін көрсететін белгілі бір тезділер бар, белгілі бір нелер бар. Енді бір құралғылар бар, индикатор бар деп есептейікші. Сонымен салғанда біздің құндылық деп жүргеніміздің өзі өте ұят. Өте ұят. Бүгін барда ертең жоқ, түкке тұрғысыз, көптің көңіліне күйлеген бір дүниеден шындық жасап сөйтіп жүрміз. Әлі бүгін. Жаңа заманның адамдары ретінде бізде мысалы кеш бүгін жасыратын ештеңе жоқ. Осы жерде мен сөзімді мейлі қырқып тастар, мейлі жіберер, бірақ айтқым келеді. Шындығына келгенде біз әлі күнге дейін Абайдың көріп отырғаны сол әбден отарлық жүйеге жентектелген соның несіне түскен. Егер біз әгіні келі дейтін болсақ, сол келсаптың ішіне кіріп кеткен, соның тоқпағының астында қалған қазақты көріп отырмыз ғой. Ал бүгінде кеше ғана осы журналистер күні деген күн өтті. Мен шеммен шекпен ала алмай қалғаным үшін айтып отырғаным жоқпын оны. Бірақ бұл жерде мына шындап келгенде бір болмайтын бір сөлке бай омырауға таққан, болмайтын бір қатырға қағазды көрсе, соған жәлекей шығып қуанған Есі ақылы шығып қуанған кешегі жүйенің сарқыншықтары екендігін әлі біздің жаңа заманның азаматтары, жаңа низамның азаматтары соны аңғара алмайтындығын. Мен мәселе шеммен шекпен емес, анаға соншалықты қуанып, соншалықты чат-челекеге шыққан түсінікке күлкім келіп отыр. Екіншіден енді біз мына ұғымдарды талдайық. Қуаныш деген мәселе айтылғандықтан айта кетейік. Мысалы адамның негізгі марапаты болсын, еңбегі елену мәселесінің бәрі ненің тезінде болу керек. Менің түсінігімде марапаттың да тезі, еңбектің де тезі ар-ұяттың кодексінің негізінде болу керек. Мысалы, мен ойлаймын, шындап келгенде қазір шындықтың бәрі Нұр Отанның шындығы емес, шындықтың бәрі партияның шындығы емес. Шыны керек. Басқа да шындық бар. Бірақ сол шындық үшін күйіп те жатқан адамдар бар. Ол Қазақстанда көрген түс емес қой. Мысалы, соны айтқысы келіп, содан зәбір көріп жүрген адамдар, менше марапатталуға тиісті адамдар солар болатын. Мысалы, біз шынын айтқанда екі адамның арасында жүгіріп барып, екеуінің айтқан пікірін қиып, соны монтажылап, беріп отырған ол журналистика емес. Сол үшін журналистикада марапат алып отқан адамдар бар. Бірақ адам ұялса нетті. Мысалы, менің өзім шын адамның ар-ұятымның кодексіне төрелететін болса, менің де марапат алуға құқым жоқ деп есептеймін. Себебі мен не істеппін? Не қойып, не шындық үшін мен қолым байланды ма, тілім байланды ма? Жоқ. Осындай нәрселер керек. Сонда тезімен болу керек. Ол әнжегіндей нәрсені осында менің құрдастарым, замандастарым, әсіресе осы журналистика деген төртінші билікті қазақтың көзқарасын, пікірін қалыптастырады деп отырған адамдар кішкене басқа санада, басқа өлшемде қарау керек қой деп есептеймін. Сонда мына қазақтың мен бұл жер қуаныш дегеннен шығып отыр. Сол қуандық қой енді жаңағы. Сол қуаныштың өзі де ергежей қуаныш па, шын қуаныш па деген мәселелер осыдан ақ біз алыстап кетпегенімізді көреміз. Енді мынау салыстырмалы түрде дейді ғой, адам жақсыға салыстырып жақсының нарқы шықпай ма, жаманмен салыстырып адамның нарқы шыға ма дейді. Осы мен бір өте бір таңғалатын тағы бір дүнием бар, осында кезде жазғанмын да. Сонда мына біз сен ұлты қалай болғанда да қазақтың бір әйелінен дүреген баласың ғой. Мен де сол кезде өзің білесің ұл тудың деп қазақ қалжа ішті. Ал бірақ біз өмірде неге өзімізді өзіміз төмендетіп отырамыз? Неге біздің жеке мініміз тіктелмейді? Мысалы, ыңғай қарап отыратын болсақ, әлемдік тағды өлшемді алдыға салатын болсақ, Корей тұр, Жапон тұр, көп, неміс тұр. Ал бірақ біз неге жақсымен салыстырып біз өзіміздің нарқымыздың, біздің неге экономикамыз олай емес, неге біздің киномыз ондай емес, неге біздің әдебіміз ондай емес деп неге айтпаймыз біз осы ыңғай қырғыз, ыңғай тозған сол түркімендігі мысалға келтіріп отыратынымыз не? Содан жақсы екен біз деп. Содан жақсы екен. Сонда біз неге осы, сонда бізге шешеміз тапқан кезде түркіменнен озық болсаң болды, қырғыздан озық болсаң болды, қазақ сенің өрің осы ғана деді ме?
жақсымен салыстырып, жақсының нарқы шықпай ма деген сөз бар емес пе? Міне, бізде ыңғай өзін-өзі осылай төмендету бар. Осы Абайдың 10-15 аттан ілгеретін деген не зуаныш дегенде, осы міне саясатта да осылай айтатын сөз сол. Міне, біз кәдімгі Қырғыздан пәленшеден оздық, ананы кекету, мынаны кекету, міне біздің тозу. Аналар жайлы ештеңе айтылмайды. Ал біз адам өмірге келгендегі сенің лимитің, сенің оның барлығы көтермейді ғой. Адамның бір өміріндегі ғұмырының өз өлшем бірлігі өте аз болғандықтан адам өзінің өміріне сай өмір сүру керек қой деп есептеймін. Сондықтан мына Абай осы жерде мына салыстыру мәселесіне келгенде біздің әлі сол төмендермен салыстыратынымыз, ол салыстыру өлшемінің бір жетілмей, бір кемелденбей қойған әлі жүрегімді ауыртады. Осы сөзден тіпті менің есі дұрыс қаламсап та, әй сен кешегі ғана өзің бесіктің белің шықпай жатып, тәуелсіздік алып отырып қайтып сен Жапонмен салыстырасың, сен қайтып міне өзін-өзің қай төмендетті. Осындай бір өлшемдер болды. Осыға қатысты сен не дейсің? Шын мәнінде осы сөздер үнемі жиі айтылып жатады. Осы жаңағы анаумен салыстырып, мынаумен салыстырып көбіне жаңағы біз одан оздық болмаса біз сондай неге жеттік болма. Ал үлкен дамыған елдерді айтсақ, шын мәнінде олар деген қанша жылдан бері, қанша ғасырдан бері дамыған осылай осындай жеткен деген сияқты. Әрине уақыттың да өз өлшемі болады ғой. Әрі заманға сай, кезеңге сай уақыттың өлшемдері болады. Ал қазіргі заман меніңше бір жылыңыз бір айдай болып өте шығатын, бір айыңыз бір күндей болып өте шығатын. Иә, өте шапшаң. Себебі мынау техниканың дамыған болуы мүмкін, болмаса жаңағы уақыттың жылдамдығы әйтеуір ақпараттың болдығы. Ақпараттың болдығы. Қазір қортып үлгере де алмай жатыр. Иә. Соның көп салдары бар. Және мен ойлаймын, осы ақпараттың да молдығы адамды жаңағы көп нәрсеге үлгермейді жатыр. Шын мәнінде біз тіпті кейбір адамдар өзінің ғұмырын өлшеп сараптап не істедім, не бітірдім деп сұрапталған ақпараттан мәселе сонда. Соны айтамын. Ол әртүрлі ақпаратта бар ғой, оның ішінде біреудің жаңағы өсек аяңы болуы мүмкін, болмаса біреудің жаңағы жалған ақпараты болуы мүмкін, отырып тарата береді. Сондықтан біз кейде осы ақпарат ағынымен ілесеміз деп, соны өмір сүріп жатырмыз деп есептейтін кезеңдеріміз болады. Ал шын мәнінде өмір сүру дегеннің өзі адам жеке басына қатысты басталатын дүние ғой. Әр адам мысалы мен не істеп жүрмін, мен бұндай пікірге қалай келдім, мен болмаса өзіңнен шыққан әрекетке бұндай бұған қалай бардым дейтіндей, Абай айтқандай жаңағы айналып келіп Абайға жүгінеміз ғой. Өзіне айына, күніне, аптасына, болмаса жылына бір есеп ал, сонда есті адамның қатарынан боласың дейді. А сонда біз Абай айтқан өлшемге салсақ, қаншалықты есті адам болып жүрміз, болмаса қаншалықты есті ұлт болып отырмыз дейтін де дүниелер бар. Біз енді ұлт мемлекет болғаннан кейін алдыға жоспар қойып, жаңағы осындай 2020 жылғы жоспар дедік, 2050 жылғы жоспар дедік, кейде соны мезгілінен бұрын орындадық деп те айтып жатамыз. А бірақ мемлекеттің өзі жеке адаммен өлшенеді ғой, әрбір жеке тұлғамен, оның пікірімен, оның білім деңгейімен, мәдениетімен, жаңағы жаңағы әрбір деңгейін соның қуанышымен неге қуанып жатыр деген сияқты дүниелермен. Әрине қазақ жастары бүгінде қуанатын бір дүниеміз десек, біз енді қазір болашақ мысалы бағдарламасы әлемнен қазақ жастары бірдей оқып жатыр. Мысалы Жапон баласымен бірге оқып жатыр, ағылшын баласымен бірге оқып жатыр қазақтың баласы. Сол Оксфордта, сол жаңағы неде, Кембриджде, Кембриджде атақты университеттерде тең оқып жатыр. Солар білім алып жатыр. Ал енді міне ол бағдарламаның да іске асқанына қазір 20 жылдан артық уақыт болды. Сол жастар бүгінгі ұлтты алға бастайтын интеллектуал жастарымыз қайдады екен кезде тағы да ойланып қаласың. Сол жастар және қандай саным түсінікпен келіп жатыр, олардың алға қойған жоспары қандай, олар не істеп жатыр деп солармен сұхбаттасып сөйлесіп жатқан адам бар ма бізде мысалы? Ал жарайды, ол бағдарламаларды мысалы жасадық, оған қаржы бөлдік, оны жібердік мақсатты түрде. Ал енді ол мақсатты түрде жасалған дүниенің бір несі болу керек қой, сараптауы болмаса жаңағы. Әрине оның ішінде де келіп жатқандар бар, мысалы басшылыққа сайланып осы ақпарат саласында болсын, басқа да салаларға келіп жатқандар да бар. А бірақ жаппай ол дүние қадағалауда ма қаншалықты? Мысалы көбіне мысалы өзіміздің замандастарымыздан бар соны оқып келіп жатқандар, қайтадан шетелге кетіп қалып осы қазақтың осы ортасын қабылдай алмаймын деп айтып отырғандарын қаншама көзімізбен көріп естіп отырмыз, мысалы телеарналардан болсын. А неліктен олар қабылдай алмайды деген дүние кейде адамды ойға қалдырады.
Және кейбір мысалы оның да бір өлшемдері болу керек еді. Адам мысалы қалыптасып, сана сезімі толық жетіп, ой өресі бәрін пайымдай алатын, парасатпен өлшей алатын, өлшемге жеткен кезде баратын дүниелер еді ғой кейбір. А біздің кейбір жас әлі оң солын танымаған балалар да, жастар да кетіп қалып жатып, өз мәдениетінен тіпті өз тарихын дұрыс білмей, түбегейлі ажырап өз тілін ұмытып жатқандар да бар. Сондықтан мен айтар едім. Осы жаңағы бір қуанышымыз дегеннен шығады ғой нәрсе дүние. Осы қуанып жатқан дүниелеріміз әрине қуанған жақсы, бірақ неге қуанып жүрміз деп осы Абай айтқандай ойланатын болсақ, көп дүниеге қуанып емес, кейде мұңайып қаласың. Енді мына Ареке, сен болашақтан таратып алып отырсың ғой жаңа қуаныш, қазақтың қуанышына байланысты. Біз қалай болғанда, мен ойлаймын, біз енді жаңа заманның, сен тәуелсіздіктің тұсындағы баласың, біз енді сол екі ортадағы кезеңдегі адамдарымыз өлер атыс дегенге келіп кіреміз, біздің көп өміріміз тәуелсіздік тұсындағы көбірек келеді. Сонда біз жаңа низамның адамы болғандықтан біздің пікіріміз де ойымыз да бәрі батыл болу керек қой деп есептеймін. Әсіресе бізге енді ықтай жалдап сөйлейтін үлкендердің, енді ол үлкендердің кешіруге болатын кінәсін біз қайталамауымыз керек деп есептеймін. Өйткені біз басқа уақыттың адамдарымыз, сонысымен де жас деген жаңалық сөздің синонимі секілді болғандықтан біз жаңалық құмар болуымыз керек. Жастың бір жастығы содан көрініп тұрады ғой. Енді жаңа болашақ дегеніңізден шығады, кейде мына болашақ дегенде менің есіме қазақта ерекше кім, қазақ қандай десе көрсететін, бүгінгі енді оның да жасы 40-тан асып кеткен, еталон ретінде айта алатын адам болатын сол ғалым Боқаш деген азамат деп айтқан болар едім. Сол ғалым Боқаштың жаңағы күнделік мына болашаққа байланысты шетелдегі жүрген адамдардың күнделік жазған кезде өте бір күлкілі бір дүниені айтады. Осы біздің негізгі болашаққа кетіп жатқан адамдардың негізгі мазмұны да болуы мүмкін. Осы жерде мынандай деп бағанда жаңа сіз айтқандай бір сұрақ қойылады. Мысалы, шыны керек кешегі Әлихан Бөкейханов Санкт-Петербургтен оқыды. Кім Шоқай Санкт-Петербургтен оқыды. Бәрі шеттен оқып келді, Түменнен оқыды. Ал бізде де сол секілді сырттан оқытып жатырмыз, бірақ неге олар Әлихан бола алмады? Неге олар Қошке бола алмады? Міне осы сұраққа әлі күнге жауап берілген жоқ. Неге? Неге оларды біз осып жаңағы бай қанын шығарып тұрып әлеуметтік тұрғыдан жүктеген жүйелеген үндерін, дауыстарын, несіміз жазбаларын көре алмаймыз. Қайда 20 бітіріп келген 30 мыңға жуық бала қайда жүр? Неге олар атсаспайды? Неге олардың өнін пікір естілмейді? Неге жоқ? Неге айтып отырмыз? Егер біз жаңа Санкт-Петербургтен біз шеттен оқыған тұрсақ, бірақ сонда мына бір мазмұн негізгі алдыға шығып кеткен бе деп есептейміз. Сол кезде ғалым Боқаштың айтатын бір сөзі бар. Сонда мына барған адам бармай ма? Сол кезде комиссия қабылдап алғаннан кейін сен қандай мақсатпен келдің деп, нендей әрекетпен келдің деп сұрақ қойылады екен. Бұл дәстүрлі болған екен. Енді қазір дәстүрлі ме, дәстүрсіз бе мен білмеймін. Сол сәттегі комиссияның ғана сол ойдан, сол сәттегі көңіл ауына байланысты қоя салған сұрақ да болуы мүмкін. Оны мен білмедім. Сонда Қазақстаннан келген бір қыз үшін қатты ұялдым деп ол кісінің жазатыны бар. Сонда жаңа қыз бала айтады дейді, Америкаға келіп оқуға түскен, магистратураға. Сонда айтады дейді, не мақсатпен келді? Сонда мен Қазақстан деген әлемге танылған елдің саясатын, экономикасын ақшқа дәлелдеу үшін келдім деп айтты дейді. Аса үлкен папспен. Сен ақшқа жүйеңді дәлелдейтін, экономикаңды дәлелдейтін болсаң, онда ақштың азаматтарға бізге оқу керек еді ғой. Егер сен сондай үлкен жүйеге көтерілген, сен сондай білімдарлыққа көтерілген адам болатын болсаң, сен не боғым жеп жүрсің бұл айтқанда? Осындай папсты пен кеткенде адамдардың бар екендігін айтып қалады. Осыны көбін коэффициентін құраудан мүмкін. Жалпы ақпен нені айыра алмай кеткен, шынын айтқанда, мына Әлихан Бөкейхановтың бір айтатын сөз бар. Жалпы елді бастаймын деген адамға, елді бастаймын, жұрттың қамында боламын деген адамға оның тілін білмек, тілмен бірге оның ділін білмек, түсінігін білмек, менталитетін білмек, болмысын білмек. Осы адам ғана ел басқару керек дейді. Ал бізде тілден жұрдай болған соң, ол түсінік жұрдай болған соң, халықтың түсінігін ұқпайтын адамдардың жүруі, кешегі Сағадиевтің де былықшылығы да осының әңгімесі емес пе еді? Шынын айтқанда. Осы мәселелерді де біз айтуымыз керек деп ойлаймын. Әрине үлкен әңгіме. Енді біз қуаныш Абайдың осы болды, сол қуаныштың есеймеген қуаныштың әлі де бізде бар екендігімізді айтып отырмыз. Енді Абайдың жұбанышына қарай қойсақ. Енді жұбанышы жалғыз біз бе дейді, көрдіңіз бе? Елдің бәрі де сүйтіп ақ жүр ғой, көппен көрген ұлы той, көппен бірге болсақ болды да деген сөзді жұбанышы қоласты. Оған Құдай тағала айтып па, көптен қалмасаң болды деп.
көпке қаһарым жүрмейді деп, көпке тұзағым жетпейді деп пе, қылым көпке келіп пе, біреуден тарап па, қимет көптен тарай ма, бірден тарай ма, көпке қорлық жүрмей ме, бір үйдің іші түгел ауырса жеңіл тие ме, жер білмеген көп адасып жүрсе, бір жер білетін кісінің керегі жоқ па екен, көп кісі жолаушының бәрінің аты арғаны жақсы ма, жоқ жарымысы арса жарымысының күйлісі жақсы ма. Жұт кесе елдің бәрінің түгел жұтағаны жақсы ма, жарым жартысы аман қалғаны жақсы ма. Осы көп ақымақтың бір ақымаққа несі жұбаныш, тұқымымыз бен аузымыз сасық болып жет деген жаман күйеу қалыңдығын жеңіп пе, көңілін сөз, сол сөз разы қылуға жетіп пе, ендеше көбіңнен қалма сен де аузыңды саста бер деп пе дейді. Енді Абайдың өзі білесіз, көптің аузын күзетсең күн көрмейсің дейді Абай. Наданның сүйенгені көппен дүрмек дейді Абай тағы да. Осы жүмі шыдықты да өлеңдік формада да сөйліп тұрады. Осы мен енді кішкене пікірімді айтып өзіңі сөз көзеген ұсынайын әреке. Мына жалпы тағы да Масғұт поэмасынан шығады. Осы жерде де мен осының белгілі бір қозғалыстарын, әрекеттерін көріп отырмын. Сол көппен жалғыз күрескен жалғыз адамды да көріп отырмын. Жалпы біз мына көп дегеніміз тобырлық философия ғой, тобырлық пәлсапа, көпті ақыл жоқ дейтіні де сол. Енді мына өкінішке қарай сіз білесіз, бұның да біз осы көпшіл болуымыздың, көптің пікірін тыңдай беруіміздің де мән мағынасы қайдан шықты десеңіз, ол енді бағанағыдан мәселеден шықты ғой. 28 бен 38-дің әл алаңынан шығып отыр. Себебі ол енді жеке индивидуалды түсінікті жойып жіберген деген коллективтік түсінік, ұжымдастыру деген коллективтік сана қалыптастыру ғой. Бірінің аузына бір түкіріп отыратын, бірін бірі қоштап отыратын түсінікті. Сонда мына мен бір әлі күнге дейін бір сөзден әлі қорқамын. Жалпы біз мына мақала жазсақ та, бірден айтсақ та осы біз деп сөйлеп отырамыз. Біздің ойымызша, біз осылай деп ойлаймыз деп. Осы біз деген сөзіміз өте қауіпті. Осы шындығыңыз келе мына дәл қазіргі сәтте ұлттың жеке мені тіктелу керек. Жалпы мына біз мені жойылғаннан кейін біз деген ұғым бойтып кеттік. Сосын кейін аңғай өзіңнің менің жоқ болған соң аналар қайтеді екен, ана не істеп жатыр. Өйткені сенің жеке менің жоқ қой. Сосын кейін мені жоқ адамның мені кім болады? Біз бен олар болады. Сондықтан біздің мына біз қайттық. Олар не істеді? Америка оқуды қайтып оқытады екен. Ол тіл саясатын қалай жүргізеді екен. Аңғай олар, ал біз жоқ, мен жоқ. Мен жоқ. Ұлттың жалпы саяси жүйесіндегі менің дауысы жоқ. Сонда мына мен дегеннің жойып біз деген ұғымға айналдырудың өзі біздің былайша айтқанда ұтылғанымыз, жеке ұлттың ойлау формасының барлығы коллективтік санаға көшкендігін көріп отырмыз. Абай дәл осы ұғымды айтып отыр. Шынын айтқанда жеке индивидуализмі жоқ, ел еш уақытта ел болмайтындығын айтып отырмыз. Кеше Серік Ақсұңқарұлының сөзінен оқыдым ау деймін. Жалпы аяр таланттың арқасына әр уақыт бітпейді деген секілді. Сондықтан мына мені жоқ, жеке мені тіктей алмаған адам өзі сөз жазудың да керегі жоқ, қалам ұстаудың да керегі жоқ, мені жоқ адамның жалпы ешкім бола алмайтыны айдан анық. Өйткені сен көрінгеннің пікірімен санасып, көрінгеннің көзқарасынан секем алып, содан қорқып отырған елде тіпті тұлға деп айтуға да келмейді. Қандай ода қасиет бар? Осыны ары қарай өзің өрбітіп алып кетсең. Енді жаңағы жұбаныш деген нәрседе көпке тоқталып отыр ғой, енді ол заңдылық дүние. Өйткені адам енді бір нәрсеге жұбаныш тұту үшін сол көпке анау да сөйтіп жүр ғой, мынау да сөйтіп жүр ғой дейді. Алданышқылады. Сонда жаңағы айтатыны бар ғой, көп шуылдақ не табар, билемесе бірге мел деп. Шын мәнінде және көппен жеке тұлғаның, менің айырмасын көрсетіп беріп отырып жүрді. Әрине. Және сол көпті айтып отыр ғой, жаңағы ғылым көптен шығып па, болмаса жеке адамнан шығып па, пайғамбарлық көпке қонып па, болмаса жеке адам. Сондықтан бұл көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдет надан адамның дейді ғой. Біз енді шын мәнінде біреу айтса екен деп, болмаса жаңағы көп соны қостай кетті екен деп, осы шын мәнінде осы кісі дұрыс айтып отыр ма, бұрыс айтып отыр ма деп кейде ойланбайтын мінезде бар. Біздің осы жалпы бойымызда кейде мысалы үлкен деп жасына қарап, болмаса кейде мәндатына қарап біреу адам айтса болды, ол жөн деп
әлгінгі дейін осы құптап басшылығып жүре беретін бір әдет бар. Шын мәнінде біз осы әдеттен арылып, жөн айтып отыр ма, жоқ теріс айтып отыр ма, қаншалықты ақылға қонды. Шәкәрім айтады ғой, мен не нәрсе айтылса да ақылға салам дейді. Егер ол менің ақылыма қонбаса, ақылымның тезіне жаңа қисынға келмесе, мен ол нәрсені қабылдамаймын. Ақсақал айтпай, мен кім айтсын, ақылынан байнамаймын дейді. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде біз таза ақылмен, таза ақылға сынату деген дүниені, бұл енді жеке тұлғалық қасиет қой, әрбір адамда болуға тиісті. Осы таза ақылға сынату, қисынға келтіру, егер қисынға келмей жатса, ол дүниеге басшылық берудің бәрі ұлтты адастырады, болмаса жаңағы бір орға жығады деп ойлаймын мен. Өйткені жаңағы біздің енді сіз жаңа айтып отырсыз ғой, біз деген дүниенің өзі осы топтандыру жаңағы коллектив сана деп отырсыз ғой. Бұл сананың әрине бір кездері мысалы оның жақсы жақтары да болған шығар, жаңағы адамдарды бір ортаға шоғырландыру, болмаса жаңағы бір жүйеге келтіру деген сияқты, бірақ оның теріс жақтарын біз көп көрдік осы дүниенің. Өйткені мысалы ондай топтастырылған сана болған, коллективтік сана болған жерде басқаша ойлайтын, болмаса жеке мені бар, пікірі бар адамдар оғаш көрінеді бірден көзге. Өйткені олар бірден жау есебінде, болмаса жаңағы қарсы адам, қарсы пікір иесі, ондай сөз айтылмау керек дегендей бір қағидаттармен ол шеттетіліп, болмаса ол адамды ол жалғыздың үні тұншығып та қалуы мүмкін де бұндай жағдайда. Сондықтан біз осы дүниеден көбірек ойлануымыз, жеке адамның, әрбір тұлғаның пікіріне, әрбір адамның пікіріне құлақ асу, ол қаншалықты орынды айтып отыр, дұрыс айтып отыр деген дүниені сарапқа салу өте маңызды деп есептеймін, және оны ұғатын уақыт жетті деп те ойлаймын. Ал енді жұбанышымыз, біз жаңағы жұбаныштың өзі негізінде қуаныштың бір түйеніші болып тұр ғой, былайша айтқанда. Енді жаңағы өзіңді өзің, анау да сөйтіп жатыр ғой, мынау да сөйтіп жатыр ғой, ана елде де бүйтіп жатыр. Мысалы қазір көбіне қарасақ ақпарат дейміз ғой, енді ақпарат мысалы кез келген ұлттың өз деңгейін қарау үшін баспасөзіне қарасаң да жеткілікті ғой. Жаңағы теледидарын қараңыз, болмаса жаңағы радиосын қараңыз, бұл ұлт не көріп, не тыңдап, не оқып жатыр деген нәрсені қазір кез келген газетті алып бірдей қарасаңыз болмашы бір ақпараттармен мысалы толтырылып жатады. Ал ұлтқа жаңағы зияткерлік беретін, бір терең танымға, бір басқаша ойлауға жетектейтін дүниелер көбіне шықпай жатады. Болмаса ондай дүниелерге насихатта кемшін болып жатады. Мысалы мен өткенде бір бағдарламаға жаңағы арнайы бір шақырту болғаннан кейін жаңағы немнетпейін деп қатысу бас тартпайын деп қатысуға бардым. Сонда бір болмайтын тақырыптар. Мысалы мен айттым, неғып осы неліктен біздің өте өзекті дүниелеріміз бар ғой, айтылмай жатқан ұлттық дүниелеріміз, қаншама мысалы тіліміздің мәселесі болсын, осы тарихың болсын, қаншама қатысты дүниелері бар. Осындай зияткерлік бағыттағы мысалы қазақтың жаңағы дәстүрлі ән өнері болсын, сондай дүниелер неге күнделікті адам теледидардың алдында отыратын уақыттарға сәйкес келдіріп, сондай бір дүниелерге қойылмасқа десем, мысалы ал неге? Өйткені ол дүниелердің барлығы ондай мақсұты басқа, мақсаты басқа, рейтинг дейді жаңағы белгілі бір дүниелерді қуалау. Ал сондықтан бұндай кезде біз ұлтқа қауіпті екенін, ұлтты сақтап қалудың мән маңызының қаншалықты екенін ұқпаушылықтан барып болады ау деп ойлаймын мен осындай дүниелерді. Сондықтан мейлінше жаңағы қазақтың, ұлттың жаңағыдай бағдарлаушы болған, ұлтқа бағдар берген, осы міне жақында Абай арнасы іске қосылады деп жатыр, мен бұған өте қуаныштымын әрине. Осы мазмұнына сай, нағыз осы Абайдың ұлтқа нені керек, нені қажет емес деген дүниелердің басын ажыратып, және біз содан қашық бол деген дүниесінен қашық болып, асық бол деген дүниесіне қарай асығатын болсақ, осы соған бастаса, ұлтты соған жетектесе, бұл өте жақсы дүние болады ғой деп үміттенемін. Ал егер біз жаңағы Абайдың мына айтып отырған 23-ші қара сөзіндегі
жубаныш кылган дүйнөлөрүн алы күнгө дейин жубаныш этип отурабыз. Жубаныш этип отура берсек, бул дүйнө улутта эч качан илгерлеүчүлүк болмаса, алга талпынуучулук, жаңаша бир бастамаларга бастау деген дүйнөлөр мүлдүн болмойт деп ойлойм. Энди шындыгынан өзү мына коллективдендирүү, сосын топтук пикирди максат кылуу, сол топтук пикир менен көптүн пикири менен өмүр сүрүү деген угумдардын барлыгын биз bu yerde aytıp oturuğa arayne bir şam vaqtı talap edildi. Rengelmen efektis degen dünyanın jalpında toburluk sana alğaşık sol ujumdastırıdığın negizgi meselesi rengelmen degen adam. Onun rengelmen efektis degen sol uğum. Jalp ujumdasım ömür köşüdüğün, ujumdık tüslüktüğün elde kanday dengeyi aparatındığın, jarğa jığatındığın onu taldap barlığına aytıp ötken boladım. Sol 28-ndeki kollektivdendiruu negizgi ideyasının barlığı sol Ренгелмен эффектисинин негизиндеги жасалган эксперименттер экендигин окуса айткан болатын. Сондуктан онун мен убакыт чыгында айткым келмейт. Эң бастысы мына биздин жаңагы акыйкат ауыр болгондугу мен кыйын болгондугу мен ашты болгондугу мен ал акыйкат кой. Сондуктан сол адамдын басында кауп болот, көп болот сол адамдын коомго сыйуу да болсун. Энди белгилүү нерсе кой. Жылы жерде жылы орындык болот, жылы сөз болот, жылы мансап болот, жылы тамак болот. Ачты жерде ачтылыктан башка иштеги жок, өмүрдүн заңдылыгы сол. Ар кимдин таңдап алган күрөсүнө байланыштуу чарба. Мен муну айткым келип отурганы, мына биздин бүгүнкү осу акыйкатты көрүп отурган жана жеке индивидуализмди тиктейтин улуттун жеке тулгалык түшүнүктөргө ужумдук түшүнүк эмес, коллективдик түшүнүк эмес, жеке-жеке осу маселелерди сол ужумдук санадан чыгууга әрекет жасайды дейтін адамдардың өзі тобырлық түсініктің өзіне құлап тыныштапты. Мысалы, мен сізге шындап айтайын. Сахна деген неден биік тұр ғой, әлдеқайда биік тұр, көрерменнен биік тұр. Ал сахна дегеніміз не нәрсе? Сахна дегеніміз сахнаға шыққан адам ана отырған көрерменді, былайша айтқанда талпаны деп айта сала берейік. Соны өзінің деңгейіне алып шығып, сол өзінің түсінігін анаға нығарлау керек қой. Ананың ойлау деңгейін, ойлау формасын, түсінігін, өзінің түсінігіне қарай тіктеу мақсатында бұл өнерпаз болып тұр. Сол өреге бұны шақыру үшін ол биікке шығып, аналарға өнерін көрсетіп тұр. А біздікі қалай болып тұр? Мынаның толық өлшемін жойып, аналар неге күледі? Ананың деңгейіне құладық біз. Біз мына өнердің өлшеміне қызмет жасаймыз. Ана тобырды одан арықтық. Күлмей жаса, одан қолтығына қолыңды кіргізіп жіберіп, күлдіріп, шабына қолыңды тығып жіберіп, күлдіру болып отыр. Қазір мен мысалы өзімнің әріптестерімді білем. Мысалы былай, Қостанайға барып сөйлеу керек, я Павлодарға барып сөйлеу керек болатын болса, Қостанайдағы адамдар нені жақсы көреді? Бұл мен кімнің еліне барып отырмын? Қанжығалының еліне барып отырмын ба? Онда бүгін мен туралы айтуым керек. Ананы күпитіп, сонда нәпсісіне ең жақсы сөздердің бәрін айтып, ананы бір ариза қылып сонымен кетеді. Баққаның аналығы содан бір дұрыс ақпарат алмайды. Ал есесіне сен жаңағы ашты айтатын, қатты айтатын, басқа ракурста қарайтын уақыттың келгендігін айтатын адамға тыңдаса бір он адам тыңдайды. Ал біздің іздеп жүргеніміз әлі күнге дейін сол шындық емес. Жаңа біз нәпсімізді қалайтын, солай ғой. Жаңа бабамызбен мақтанатын, түгіншемізбен мақтанатын қатынастарда әлі соны жұбаныш қылып отырған елді әлі күнге дейін мен көріп отырмын. Ақиқат іздеп жүрген адам аз, шындық іздеп жүрген болса да аз енді. Сол зиялының бәрі тобырдың түстігіне, талпаның түстігіне құлап, сонымен күн көруге әбден кетті дегенді өзі шынын айту керек. Сондықтан қазақтың жұбанышы мен қуанышы мәселесінде де біз бұл сөзіңді ақырына келіп қалдық-ау деп есептеймін. Қуанышы мен де жұбанышы есейетін сақаятын шаққа келдік қой деп ойлаймын. Қазақ өзінің жеке менін тіктегенде осы ұжымдық сананың көппен ойлаудың призмасынан шыққан кезде бізге керегі де осы тұлға дегеніміздің өзі жеке автономды пікір болуы, көре алуы, ақиқатты көре алуы, шындықты көре алуы және шындыққа қызмет істеу деп есептейміз. Сахаровтың айтатын сөзі бар. Зиял болу дегеніміз жаңағы өтірікке қарсы тұру, өтірікпен өмір сүрмеу деген ұғымды айтады. Біз осындай тұлғалардың дүниеге келуін, Абай қалыптастырып берген индивидуализм жеке адамның жеке пікірінің тіктелетін шағын іздеп отырмыз. Ол күнде қазаққа шапағы шығып келе жатыр деп есептейміз. Осымен әреке келіп пікір айтқаныңызға көп-көп рахмет. 23-ші қара сөзіңде ақырына келдік. Аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.